Мюзиклдің Түркиядағы түсірілім жұмыстары аяқталды. Түркістаны телеарнасы Наурыз мерекесі қарсаңында арнайы жоба түсіріп жатыр. Ерекшелігі сол, түркі жұртына ортақ мейрамды сол елдерге барып көрсету. Мұндағы мақсат түркі халықтары арасындағы татулық пен бірлікті нығайту. Сондай-ақ ер түріктің алтын бесігі Түркістанның туристік әлеуетін арттыру. Мың бұралған бишілер, күміс көме әншілер. Я, бұл жобада түркі елдерінің өнеріне қанық боласыз. Түрлі мәдениетпен танысып қана қоймай, кейіпкерлердің бастан өткерген оқиғаларын тамашалайсыз. Даминаным, қош келдіңіз. Насылсыныз? Жол жүруіңіз насыл кешті? Менің ісімім Халил. Қызы оқиғаға құрылған сценарий желісі көрерменді бауырамай қоймайды. Мюзиклдегі оқиға барысы Түркістаннан басталып, түркі елдерінде жалғасады. Түсірілім Түркияның бас қаласы Анкарада болды. Енді арнайы топ Әзірбайжанға кетті. Одан ары қарай Өзбекстан мен Қырғызстан еліне барады. Бұл жобаға халықаралық Қазақ-Түрік университетінің түлектері арқау болды. Олар студент шағында берген сертін ұмытып, қамал алар шағында есіне алады. Болғандай серт, хабарсыз кеткен курстастар бір-бірін қалай табады. Себепкер кім? Шытырман оқиғаға толы мюзиклді Наурыз мерекесі қарсаңында Түркістан арнасынан көре аласыз. Дамира Сайлау, Рамазан Оспан, Түркістан 24.